И ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Дарчын KZ арнасы. И, достар, короче, скажем, топ бір алатын болдым, достар, осы видеода. И және, достар, тағы айтатын жағдай, бір к-ға рахмет, достар, сол. Енді бір к-ға рахмет, достар, и рейд бастаймыз, видеоны кеттік. И, короче, достар, бізге читлище картасы түсті. Енді бір нормальный жаққа бару керек, маған мына жаққа бару керек, достар, осы жаққа барамын қазір. И жақтан нормальный луттар жинап алып, скар тауып алып, адамдардың басын шашатын боламын ғой, короче, достар. Енді бір мәніс болады деп айтсаң, енді сіз адрес сияқты. Там жазып кетпеңдер компьютерге, адрес сөзін айтып жатсың, анау мынау деп, достар. Енді осы жерде лутать етеміз, значит, лутать етеміз да. Ана жаққа барамын ғой, короче. Осы жерде лутать етіп, ана жаққа барамын, ана жерде лутать етіп, мына жаққа келемін деп қорқытсың ғой. Мен артымнан бір адам келіп жатыр екен, енді скар тауып алсақ қой сразу. Сол адамды өлтіріп тастап, резко жететін қашып алсақ. Вообще жынды кететін еді, жынды кететін еді, жынды, жынды, жынды. Сканер әзірше жоқ. Ойбу, скар деген, сканер деген қалай кетті? Біріне жөндейтін жатыр екен. Так, мынаны алып алсақ, дуло үшті алып алсақ, екіні алып алсау керек. Мына іште не жатыр, мынау не? Шлем, о, нормально. Басым сақталып қалды ма ол хотя бы десең. Так. Магазин екіні алу керек. Мынаны тауып алсақ, писікті. Мен писікке алып қалдым. Скар жоқ әлі, достар, скар тапқан жоқпыз деймін. Мына жүрісімізбен, мына жүрісімізбен кешке бірақ та ойнап тұрық қой. Бірақ бізде не бар? Короче, оқтар бар. Значит, оны алдым мен. О, скар таптық. Нормально, нормально. Ана адамдарды іздеу керек, ана жаққа барудың қажеті. О! Айбай, айбай, шетке, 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 шетке шығу керек, шетке. Мына ішке шығу керек бізге. Өйткені жақын ататын оружие жоқ менде де, мое, достар. Мына жаққа қарай қаша берейік, сәл-сәл болсын. Бізге не болады, короче, достар. Мына жақта жүр адам. О, тұрған жоқ. Мен көрмедім аны, достар. Мен жан жақтарға қарап қояйын, қазір арт жақтан пах етіп басым шаш емес. Дай, дай. Мә, тентекпін қойшы. Аба. И, короче, достар, мына жерде бір адам тұр. Ұялмай, қызармай тұр ғой, достар, мынау, ема. Мен саған гранат лақтырайық. Адам мына жаққа шығады. Шықса деген ойдамын. О, өлді. Бұны да оттяжкамен өлтірдік, достар, енді. Мә, ё-моё, опасный болды чё-то, достар, мына жақта. Мен өліп кетті. Адам сияқты бір отыра алмадық қой әңгіме етіп. Мына қолын жер салайық, өйстіп аптечка, достар, қазір тағы бір адам кездесіп тапсақ қосатын боламын видеоны. Бәрі келіп жатыр ғой, ё-моё. Адам сияқты жүрмейтін болдық қой біз. Достар, мына жерде адам жүр. Е, мына не істедің ой, ма? Өлтірейін деп қалған кезде стенка қойып қалғанмын ғой. Жайлап мына қарай жылжи берейік, ол қазір өзіме атқан кезде мен де оған атамын. А, кетіп жатыр ғой, достар. Так. Микрофонға үрлеп жатсам немесе, достар, енді. Мына жақтан да атады ғой. Бағанағы ғой мынау, ә? Бағанағы ғой, бағанағы. Басынан қазір жабысып жейін деген едім бағана. Мә саған. Ей, ма ғой достар мынау. Ей, ма. Көрдің ма, мынаған қалай лайк баспайсыңдар достар, түсінбеймін, әлі лайк баспадыңдар ма? Ема, бассаңдаршы лайк. Изи ғой достар, лайк басу деген изи ғой. Мына отына о магазин толы. Бір енді андай не жатқан. Ох, стенка, молодец. Так, өлә, ана стенкаларды алу керек қой. Біраз оқ тастайық. Гранаталарды алайық. Мә, неше стенка болды, короче, жетеді маған осы достар. Мына қолдан жіберейік. Аптечка ғой достар, аптечка достар. Енді тағы бір адам тапқан кезде видеоны қосам. Зона почти менде достар. Зона барып алсақ енді достар. Там топ 1 үшін ойнау керек қой бізге достар. Әйтпесе былай ойнамасақ топ 1 бізге вообще шанс жоқ деп ойлаймын енді достар, өз басым. Так, осы жақтарда жүреміз енді достар. Мына жақтарда осы жерде отырамын, ана тастың артына, короче. Мына тастың артына отырамын. Так. Зонадамыз. Достар, қазір адам тапқан кезде қосамын үйден. Достар, анда бір адам маған қарай келіп жатыр енді, соны пайдаланып өтіп түсу керек. Жайлап зона менде енді. Так, 2-2 қалдық қой достар. Ана АВМ ба бір әлі достар. Топ бассаң лайк басыңдар достар, обязательно лайк баспасаңдар білмеймін енді. Так, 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 бауырымшық. Басыңа тез қағаздасам, қызың болар еді. Так, местаны өзгерту керек достар, әшке отырып алайық сәл. Қақтану, е? Вообще көріп тұрған жоқпын мен. Мана осы жерде тұрады, мына жерде ма жүреді. Зона кішірейген сайын маған шанс аз ғой достар, ема. Маған жүр екен анау, қазір келе берсін маған жайлап. Ағаштың артымен келіп отыр ғой, ема, қарасаңдаршы, хитрый ғой анау. Мен біліп тұр ғой деймін да анау достар, по идее мен осы жерде екенімді. Эх, хайван. Бүйтіп не қылайын, шығайын сәл, ә, достар, өйстіп шығып бір бөле алайын. Давай, шық, давай, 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 давай. Давай, пожалуйста, топ бір берсеші, пожалуйста, топ. АВМ айттым ғой анада. Коряк па бір нәрсе. Атсаң ата бер, менде стенка тола ғой, бауырым. Не қылып өйтіп отырсың сен, ей? Мен, ой, шықса, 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 зона келіп отыр ғой. Өлді, давай. Давай, давай. О, достар, топ 1, победа, победа, победа. Ема, достар, көрдіңдер ме? Топ 1 изи ғой, е-мое, скармен. Видео ұнаса, достар, обязательно лайк басып, менің каналыма тіркеліп, сөйтіп қолдап кетіңіздер мені, достар, енді. Осындай видео, достар, міне, рейтинг. Енді, достар, видеоны лайк басыңдар, арнаға тіркеліңіздер. Ал пока, пока, чау.